матчы, каждый болельщик сможет принять маусым өткізіп, 29 матчта 4 гол соғып көзге түскен болатын. Шахтер жеңісі басына және достарына қайқырып көңіл айтады. 1 минут үнсіздік жарияланады. Я мне, құрметті Нинин Сибаи, 44-ші нөмірде Литва елінің өкілі Артурас Жолпа. Тағы да Степанюк және Балаев өз орнында. Өте қауіпті болуы мүмкін. Азат Нұрғалиев асырған допты қақпаға бағыттаған. Кастайда осы маңда болған және допқа талас кезінде ойын тәртібінде бұзған екен. Дара 5-ші және 6-шы қазан күндері өтеді, сонымен қатар 6-шы қазан күндері. Ал қазір шабуыл және есеп ашуға Қуантаевтың мүмкіндігі болған, алайда қорғаушыған добы. Сенен Сибаи қақпаға соққы бағыттаған, бұл жерде жет. Допты қайтару сәтінде жоқ, Қуантаев болатын, допты қайтару сәтінде қателесті және Нұрғалиевтің асырған добы қақпаға соққы бағыттайтын кім бар? Және бұл жерде қателікке бой алдыра жаздады жол. Нұрғалиев тура қақпаға бақтаған, қазір Бекбаев және қақпа. Нұрғалиев, Валиулин, қазір Айбаланы қарай пас асырған. Жолпаның соққысы доп қақпадан биік кетті. Қайталап көреміз, Руслан Валиулин сол аяқмен пас асырған болатын. Артурас Жолпа өз орнында, дегенмен қазір Дарабаев, Қуантаевқа пас қалдырды. Дарабаевтың соққысы және доп қақпадан биік кемет. Тапалов арқылы, Тапалов допты әуелете асырған. Осы жалғасып жатыр. Сапанов, қазір Сибаида доп. Сенің Сибаи пас беру керек және Керімжанов допты. Мавутор. Мавутордың керемет пасы және Қуантаев. Оң қапталдан әуелете пас асырды. Балаев допқа бұрын жетті. Айтшенк қазір. Тұрсбекке пас қалдырды. Бауыржан Тұрсбектің алыстан бағыттаған соққысы қақпадан қисық кетті. Тұрсбекке доп. Канкава алыстан тебуге мүмкіндік бар ма? Канкаваның соққысы Бекбаев қайтарды және Мирошниченко үлгерген жоқ. Әдемі пас. Мавутор алған тұлған. Оған қарсы литвалық қорғаушы және Мавутор. Топты Тапаловқа берді, ал Тапаловтың асырған добы және Степанюктың соққысы Никита Наумов. Ал біз Дэвид Мавутордың ұмтылысын көрдік. Бұл жерде литвалық қорғаушы кедергі келтірген, дегенмен ереже бұзған жоқ. Алайда Балаев дайын болды бұл соққыға. Лите Айваланы қарай пас асырды. Сенен Сибаи және Азат Нұрғалиев. Ал бұл жерде Азат өкшесімен пас қалдырған. Айталап көреміз, Нұрғалиев топты алып өте алмады, ал бүгінгі кездесу голсыз аяқталды. Есеп 0-0 және құрметті футбол жанкүйерлері, бүгінгі кездесуде бізге